құнды деген өсімдігіміз құрып барады. Дәлдей айтсақ, оны құртып жатыр. Қызылмия өсімдігіне алаңдаған оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары бізге хабарласты. Қызылмия негізі адам ағзасына өте пайдалы дәрілік шөп. Оның тамыры түрлі дәрумендерге бай, сондықтан үлкен сұранысқа ие, әрі бағасы да удай. Оңай табыспен қалтасын толтырғысы келгендер бұл шөпті тамырымен қазып алып, шетелдерге сатып жатқан көрінеді. Ал қазылған жерлер сол бойы қалып, 2-3 жылға дейін түкке жарамсыз болып жатыр дейді шырылдаған аймақ тұрғындары. Тілшіміз Нұржан Мергенбай осы өңірден. Тасболат Сүйінбай заңсыз мия тамырын қазушылармен белсене күресіп жүрген азамат. Айтуынша, емдік шөпке 40-дай тиіп жатқандардың қарасы қалың. Көктемде айдауы бұның өте зиянды. Мына тамырыңа балта шабайын ба деген қазақтың мақалы содан шыққан. Өткен бүгін тамырыңды алды, қиды, болды, ертең ол шықпайды. Келесі жылы көресіз, қазір мен өткен жылы айдағанды да қатты көрдім. Ол соның өзінен іші бір қамыс та шықпай қалған. Не толған емес, қамыс шықпай қалған. Жек көктемде қалған, жатыр. Айдап айдатта кетеді. Түркістан маңындағы тоғай іштен бізге зіктірген топ адам бұл аумақта не мақсатпен жүргендерін түсіндіре алмай, мініп келген көліктерін тастай қашты. Міне мына жер күні кеше қазылған ауыр техника жұмыс істегені көрініп тұр. Жалпы қазғыштарды қызықтыратыны мынау мияның тамыры екен. Жалпы бұл аумақта қызыл және көк мия өседі. Көгі қызыл кітапқа енген. Дегенмен де оған қарамастан екеуінің тамыры да аяусыз қазылып алынып жатыр. Жалпы жергілікті тұрғындардың айтуынша мұндай тамырдың бір тоннасы 450 мың теңге тұрады. Оны қытайлықтар сатып алып жатқан көрінеді. Көбіне барлық жағдайда заңсыз кәсіппен айналысып жүргендерді жауапқа тартудың реті келмейді. Ұсталғандары жеңіл әкімшілік жазаға тартылып, тірлігіне қайта кіріседі. Сұрауымыз бойынша, қазіргі таңда біздің облыста ешқандай мекемемен немесе жеке және заң тұлғалармен бұндай биологиялық негіздемелі жасалмаған. Бұл жағдай оңтүстік Қазақстанмен қатар көрші Қызылордада да кездеседі. Түйткілден шығар жалғыз жол қызыл мияны қызыл кітапқа енгізу. Оңтүстік Қазақстан облысынан Нұржан Мергенбай, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық арнасы.